Армысыздар, тікелей эфирде ақпарат, студияда Ләйлә Дулатқызы. Теміртаудағы жылу энергия орталығында 25 жастағы жұмысшы тоққа түсіп қаза тапты. Электрослесарь болып еңбек ететін ол серігімен бірге электр қозғалтқыштар аумағында жөндеу жұмыстарын атқарып жүрген. Әріптесі марқұмды желдеткіш маңында жатқан жерінен тауып алды. Көмек көрсетуге ұмтылғанымен ажалдан арашалап қалу мүмкін болмаған. Қазір оқыс оқиға бойынша еңбек инспекциясының арнайы комиссиясы тексеруді бастады. Сондай Атырау облысының Құрманғазы ауданында 11 жасар баланы тоқ соғып ауруханаға түсті. Бала жансақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлер оның жағдайы орташа ауыр дейді. Жасөспірім орталық саябақтағы жарық бағанасын ұстап қалғанда тоқ ұрған. Қостанайдағы айы ұталаған қыз баланың жағдайы ауыр. Қазір сәби комада жатыр. Жасанды тыныс алдыру аппаратына қосылған. Радуга демалыс орнында 5 жасар бүлдіршінің аяғын торда тұрған жыртқыш аң парашалап тастағаннан бұған дейін хабарлаған едік. Баланың сүйегі мен қан тамырларына зақым келген. Дәрігерлер оның аяғын сақтап қалуға тырысып жатыр. Ал адам өміріне қауіп төндірген айы Қостанайдан солтүстік Қазақстан облысындағы арнайы тәлімбаққа жөнелтілді. Жамбыл облысында эпидахуал тұрақталып келеді. Шілде тамыз айларында тәулігіне 250 адамға дейін ковид жұқтырса, қазір індеттің таралу көрсеткіші 1,5 есеге дейін төмендеген. Бірақ ауыр халде жатқандар әлі де бар. Қазір жансақтау бөлімінде барлығы 125 адам ем қабылдап жатыр. Өңірде 582 мыңдай адамға вакцина салу жоспарланған. Қазір 400 мыңнан астамы екпенің бірінші компонентін қабылдады. Облыс сары аймаққа өткенімен көпшілік жиналатын жиындар мен отбасылық мерекелерді атап өтуге рұқсат жоқ. Отбасылық мерекелерді, жаңағы туған күн тойларды өткізуге әлі рұқсат жоқ. Тек қана біз қазіргі уақытта ашық бағдарламасымен жұмыс істейтін объектілерге, оның ішінде банкет залдарына еске алу кештерін өткізуге рұқсат беріліп отыр. Қызыл аймақта 30 адамға дейін болатын болса, қазір сары аймақта ол 30 адамның деңгейі 50 адамға дейін көтеріліп отыр. Алапат өрт кезінде құтқарушылар жазым болмас үшін робот технология қолданылуы қажет. Шетелдерде ондай шаралар оңтайлы іске асырылады. Мәжіліс депутаты Сергей Решетников төтенше жағдай министрлігінің материалдық техникалық базасы жұтаң екенін айтты. Қазауе құтқару компаниясына тиесілі 10 ұшақ алаңының 5-еуі күрделі жөндеуді қажет етеді. Арнаулы авиатұрақтағы 27 тікұшақтың үшеуі істен шыққан. Қазақстанда жыл сайын 18 мыңнан аса табиғи және техногент апаттар тіркеледі. Соның 15 мыңдайы өрт оқиғалары. Жамбылдағы жарылыс кезінде де азаматтық қорғау органдарының 9 қызметкері қаза тауып, 49-ы жарақат алды. Шетел ақпараттары Талибан қозғалысы Ауғанстанда үкімет құрғанын жариялады. Жаңа кабинеттің құрамында бірде бір әйел жоқ. Негізгі министрлік посттар радикалдық ұйымның 1990 жылдардағы басшылары мен соңғы 20 жылда ақш пен соғысқан ардагерлеріне берілген. Кейбір бақылаушылардың ойынша бұл үкіметке халықаралық аренада қолдау табу оңай болмайды. Өйткені оның мүшелері негізінен пуштундар. Өзге этникалық топтардың өкілдері енбеген. АКШ мемлекеттік департаменті бұған алаңдаушылық білдіріп отыр. Ауғанстан экономикасы соңғы айларда дағдарысқа ұшырады. Ел бюджетінің 80%-дайы әлемдік қауымдастықтың қаржылай көмегіне тәуелді. Уақытша ішкі істер министрі болған Мулла Хасан Ахун премьер-министр болып тағайындалды. АКШ пен бейбіт келіссөздер жүргізген Абдул Ғани Барадар оның орынбасары лауазымына кірісті. Ал Американың федералдық тергеу бюросы басына 5 миллион доллар тіккен Сираджуддин Хаккани ішкі істер министрлігін басқармақ. Индонезияның Бантен провинциясында түрме өртеніп 41 сотталушы қаза тапты. Жергілікті үкімет өкілдері мен ақпарат құралдарының хабарлауынша тағы 10 шақты адам жараланған. Өрттің неден тұтанғаны әзірге белгісіз, қазір тергеу жүріп жатыр. Дәрігерлердің айтуынша құрбандардың кейбірін қатты күйік шалғандықтан оларды анықтау қиынға соғып отыр. Мәйіттердің біразы идентификация үшін полиция бөлімшесіне жөнелтілді. Айта кетсек, 2017 жылы Индонезиядағы Тангеран түрмесінің фейерверк шығаратын фабрикасында өрт болып, 47 адам көз жұмған еді. Мексиканың солтүстік батысында 7-балдық жер сілкінісі болды. Соңғы мәліметке қарағанда зілзаладан кемінде бір адам қаза тапты. Және де ғимараттар зақымданып, ағаштар құлады. Бұған қоса жер
тербелісінен бірнеше штатта жарық өшкен. Апаттың ошағы Акапулько қаласынан солтүстік шығысқа қарай 17 шақырым қашықтықта анықталды. Ал елдің орталығындағы Идальго штатының Тула қаласында төпелеп жауған жаңбыр соңы тасқынға ұласты. Салдарынан госпитальде ем алып жатқан 17 науқас мерт болды. Өйткені электр жүйесі істен шыққанда оларға көмек көрсету мүмкін болмаған. Құрбандардың арасында коронавирусқа шалдыққандар да бар. Ел жаңалықтарына оралсақ, Алматы облысында жыл басынан бері 69 мемлекеттік қызметкер сотталды. 8 айда 90-ға жуық қылмыстық құқық бұзушылық тіркелген. Көпшілігі сыбайластық жемқорлық фактісі бойынша сотталғандардың басым бөлігінде айыппұл төлеу үкімі шыққан. 65 адам жазадан құтылу үшін мемлекетке 117 миллиард теңге төлеуі тиіс. Екі мемлекеттік қызметшінің бас бостандығы шекселіп, үш лауазымды тұлға темір торға қамалды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдерінің мәліметінше пара алу деректері әлі де білім беру, ауыл шаруашылығы және жер қатынастары саласында жиі кездесіп отыр. Іле ауданының кірістер басқармасының басшысы 400 мыңдай пара алды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодекстің 366 бабының 2 бөліміне сәйкес соттың үкіміне сәйкес 12 миллион теңге оған айыппұл салынды. Елімізде 662 850 респондент онлайн сынақтан өтті. Бір тәулік ішінде 209 мыңнан аса адам сауалдарға жауап берген. Осылайша тәуліктік рекорд жаңарды. Алғашқы 7 күннің қорытындысына сай Алматы қаласы алда тұр. 88 595 тұрғын санақтан өткені туралы хабарлама алған. Елордада онлайн санақтан 87 275 адам өтті. Үшінші орында Алматы облысы. 62 392 адам санақ сауалдарына жауап берді. Үздік бестікті Түркістан мен Атырау облыстары қорытындылады. Әлеуметтік желілерде сауалнамадағы «Сіз қанша тірі бала тудыңыз» деген сұрақ қызу талқыланып жатыр. Аталған сауал еуропалық статистиктердің ұсынысымен қосылған, дейді ұлттық статистика бюросының өкілдері. Алынған мәліметтер туу мен нәресте өлімі көрсеткішін салыстыру және бағалау үшін қажет. Айта кетейік, санақ.gov.kz сайты 15 қазанға дейін тәулік бойы жұмыс істейді. Онлайн санақтан өтпегендер 1-30 қазан аралығында санақшылардың сауалдарына жауап бере алады. Елордада Қазақтан шыққан тұңғыш олимпиада чемпионы, халықаралық спорт шебері Жақсылық Үшкемпіровке ескерткіш қойылды. Ол палуанның аты берілген жекпе-жек сарайының алдында орналасқан. Ашылу салтанатына мәдениет және спорт министрі, қалалық әкімдік өкілдері, спортшылар және Жақсылық Үшкемпіровтің жақын туыстары қатысты. Мұнда ескерткіштің ашылуы спорт саласын дамытуда жас буынға үлгі ретінде көрсетіп, салауатты өмір салтына баулуда маңызды рөл атқарады, дейді жиналғандар. Олимпиадалық чемпиондар қалдай болу керек десе, бар жағынан, жетістік жағынан, адамгершілік жағынан, жалпы мінез қалпы жағына, қарапайым жағынан осы жаһан сияқты болу керек. Үлгі бүкіл спортшыларымыздың үлгісі деп айтуға болады. Сондықтан мынау қазір мен ашылайын деп тұрған ескерткіштің қойылуы өте маңызды. Сауд Арабиясының Джидда қаласында Қазақстанның әр жылдары қол жеткізген жетістіктеріне арналған фотокөрме ашылды. Шара Ислам ынтымақтастық ұйымының штаб пәтерінде өтті. Келушілер еліміздің тәуелсіздік жылдарында бой көтерген ғимараттары мен әр жылдары өткізілген ірі халықаралық іс-шаралар жайында мағлұмат алды. Ұйымдастырушылар президент жолдауының негізгі бағыттары мен нәтижелеріне де тоқталып өтті. Сондай-ақ Қазақстанның Сауд Арабиясындағы елшісі Берг Арын Ислам ұйымының басшылығына еліміздің дамуына және сыртқы саяси бастамаларына ұдайы қолдау көрсеткені үшін алғыс білдірді. Алматы облысы Шелек ауылында ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында әлкімді жобалар қолға алынды. Көпқабатты баспаналар салынып, тұрғындарға таратылатын жер телімдерінің инфрақұрылымы жасалуда. Облыс бюджетінен бір ғана ауылға 2,5 миллиард теңгеден астам инвестиция тартылып отыр. Бұл Шелек ауылында соңғы 30 жылда салына бастаған алғашқы баспана. 60 пәтерлі көп қабатты тұрғын үй құрылысына 600 миллион теңге қарастырылған. Мердігерлер жоспарға сәйкес жыл соңына дейін іргесін көтеріп, жұмысты уақытылы аяқтауға бекініп отыр. Ал ауылдық округтің өзінде 2600-ден астам адам жер алып үй салуға өтініш берген. Бұл мәселеде оң шешімін тауып, Май ауылынан 237 гектар жерге электр жарығы, су құбырлары тартыла бастады. Шелегіміздің болашағы зор, өйткені 9 жолдың торабында темір жол өтті. Жоғары жағынан жаңағы үлкен батыс Қытай батыс жолы өтіп жатыр. Міне бұның барлығы осы Шелектің өркендеуіне
үлкен жол ашат деген ойдамыз. Жер телімдерін шамамен 1400 отбасыға үлестіру көзделген. Мұнан бөлек ауылда халық сейіл құрып, жастар қыдыратын саябақта бастан аяқ жөнделуде. Бұл нысанға да 360 миллион теңге қаржы бөлінді. 30 жылдан бері халықтың арманы болатын осы орталық жаңағы саябақты абаттандыру жұмыстары. Балалар ойнайтын алаң болады, спорт алаңдары болады, ағаштар отырғызылады, жаңағы декоративный дұрыс ағаштар. Ішінде жақсы жаңағы шамдар қойылады. Бұдан бөлек Шелек өңірінде энергетика, геология саласында ауқымды инвестициялық жобаларды қолға алынып отыр. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы. Жалғастырамыз. Батыс Қазақстан облысы Теректі ауданында Алтын Орда дәуіріне жататын қорған табылды. Шамамен 14-ші ғасыр кезіндегі кесене отырықшылық салттың жақсы дамығанын көрсетеді. Бұған қолөнер, сәулет, құрылыс жәдігерлері дәлел. Қорған күйдірілген қызыл кірпіштен соғылған. Обадан ақсүйек ер адамның мүрдесі табылды. Қазба жұмыстары әлі де жалғасады. Кірпіші были помечены, да? Кірпішті дайындаған шебер әр тасты әр түрлі геометриялық пішінмен белгілеп шығарған. Әуел бастан қай тұсқа қандай кірпіш қаланатыны белгілі болған деп болжап отырмыз. Мәселен, күмбезіндегі тастарда шеңбер суреттелген, кей тұстарда тік сызықтар, айқыш белгілерді көруге болады. Құрылыс жұмысы ыңғайлы жүру үшін кірпіштерді сұрыптап алған болуы мүмкін. Тағы да камбэк. Қазақстан құрамасы сырт алаңда Босния және Герцеговинамен тең ойнады. Футбол сарапшылары тартысқа толы матчты нағыз сенсацияға балап жатыр. 2022 жылы өтетін әлем чемпионатына іріктеу аясында Қазақстан сырт алаңда Босния және Герцеговина құрамасымен кездесті. Алғашқы минуттарда алаң иелері тізгінді өз қолына алуға тырысты. Қос қанаттан бірнеше мәрте шабуыл ұйымдастырды, бірақ қазақстандық футболшылар лайықты тойтарыс берді. Осылайша бірінші кезеңде есеп ашылған жоқ, ал екінші таймда босниялық құрама алға қарай ұмтылды, бірақ қарсы шабуыл ұйымдастырған қазақстандық құрама есеп ашып кетті. Оны 51-ші минутта жартылай қорғаушы Исламбек Қуат өзінің еншісіне жазды. Ал 74-ші минутта Қазақстан құрамасының қақпасына пенальти белгіленді. Оны босниялық Миралем Пьяниш мүлт жіберген жоқ. Ал 85-ші минутта Лука Менала бұрыштамадан әуелете берілген допты қақпаға салып есепті еселей түсті. Есеп 1-2. Қазақстан құрамасы жеңіліп жатыр еді. Оның үстіне ойын аяқталуға жақын, бірақ төреші негізгі уақытқа 5 минут қосып еді, футболшыларымыз қарап қалмады. 94-ші минутта Бахтияр Зайнуддинов таразы басын теңестірді. Осылайша Қазақстан 2-2 есебімен тең түсті. Мұны футбол сүйер қауым сенсацияға балап жатыр. Айта кетейік, қазақстандық құрама іріктеу сатысында Д тобында сынға түсіп жатыр. Қарсыластары Франция, Украина, Босния және Герцеговина, Финляндия. Енді алдағы ойын 9 қазанда жалғасады. Бұл күні Қазақстан Босния және Герцеговина құрамасын керісінше өз алаңында қабылдайды. Досжан Маратұлы, ұлттық арна. Әзірге айтарымыз осы. Кезекті топтама 17:00-де. Шығарылымға қатысты сұрақтарыңыз бар болса, экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласаңыздар болады. Жүздескенше.